Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздерменен бірге Балнұр. Бүгін сіздерге шоколадты құлпынайдың рецептісін бөлісетін боламын. Бұл рецепт өте оңай, тез дайындалады, бар болғаны 3 ғана ингредиенттен тұрады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Бізге қажет ингредиенттер бұл құлпынай, ақ және қара шоколадтар, және де шпажка таяқшалары қажет болады. Ең алдымен біз құлпынайды жақсылап жуып аламыз, одан соң оны салфеткамен жақсылап кептіреміз. Ең бастысы құлпынай езіліп кетпеуі қажет, себебі ол өз формасын жақсы сақтауы қажет. Одан соң біз ыдысымызға шоколадты салып, ыстық су құйып ерітіп аламыз. Орысша водяной баня дейді. Водяной баняға ерітіп алатын боламыз. Міне шоколадымыз еріді. Енді осыған бірінші алдыменен шпажка таяқшаларына құлпынайымызды орнатып түйреп аламыз. Содан кейін барып шоколадқа жақсылап малайтын боламыз. Видео ұнаса, каналыма жазылып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Қара шоколад еріді, енді ақ шоколадты жақсылап араластырып, толығымен ерітіп алуымыз қажет. Әсемдік үшін мен тағы да жер жаңғағын, үгітілген жер жаңғағын таңдадым. Өзіме солай дәмі жер жаңғақтың ұнағандықтан соны таңдадым. Ал сіздер өз қалауларыңыз бойынша күнжут болсын, басқа да жаңғақтар болсын, өздеріңіз қалауларыңыз бойынша әсемдеуге болады. Алдыменен біз құлпынайды шпажка таяқшаларына түйреп орнатып шығамыз. Видеода көрсетілгендей барлық құлпынайларды осылай таяқшаға орнатып шығуымыз қажет. Міне барлық құлпынайлар дайын. Енді ерітілген шоколадымызға құлпынайды толығымен жақсылап малайтын боламыз. Осылай ұзын, қасыңызға ұзын стакан қойып қойыңыз. Шоколадты құлпынайлар бір-біріне тиіп жабысып қалмауы қажет. Бір-бірінен алшақтау ұстаңыздар. Өте оңай, ешқандай да қиындығы жоқ. Жай ғана осылай алып, шоколадқа малайтын боламыз. Мінеке қараңыздар, енді осы шоколадты құлпынайды әсемдейміз. Ол үшін шпажка таяқшасын алып, шоколадқа батырып, сыртынан өздеріңіз қалағандай етіп әсемдей берулеріңізге болады. Түрлі өрнектер салып әсемдесеңіздер болады. Барлығын қайта стаканға салып отырамыз. Бірақ кішкене байқаңыздар, шоколадты құлпынайлар бір-біріне жабысып қалмасын. Мен үстіне тағы да бір әсемдікке үгітілген жер жаңғағын қолданатын боламын. Міне осылай ақырындап бір-біріне құлпынайларымыз жабысып қалмас үшін алшақ орнататын боламыз.
Міне барлығы дайын. Біз тоңазытқышқа құлпынайларымыздың барлығын болғаннан кейін міндетті түрде 20-30 минуттай салып қатырып алатын боламыз. Құлпынайларымыз дайын. Мен тоңазытқышқа 30 минуттай қойып алдым. Енді біз шоколадты құлпынайларымызды шпажка таяқшаларынан босатып, кекстің арнайы қағаздарына орналастырамыз. Бізде клубника в шоколаде өте әдемі болып шықты. Негізі құлпынайды алатын кезде формаларының барлығын бір қылып алған жөн. Сонда бұдан да әдемірек болып үйлесетін болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Видео ұнаса лайк басып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Баршаңызға рахмет.